14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Никто, кроме тебя. Латын америкалықтар лайлап, мексикалықтар меншіктеп, кәрістер көндіріп алған нарық еді бұл. Түріктер түртіп көріп, үнділер үлкен үмітпен қараған бос кеңістікте осы еді. Орыстан маза кетіп, қытайлар қарап өтетін алаңда осы маңай емес пе? Құрметті көрермен, сіз дұрыс түсіндіңіз. Қазақстанның кино кеңістігін айтамыз біз. 20 миллиондай тұрғынның жүрегіне жол табуға қазір әркім-ақ тырысып жатыр. Біздің елдің талғамын сырттан келген барлық сериал бұзып көруге тырысты. Бірақ бұза алмады. Себебі қазақтың қанында ғана ойнайтын ұлттық тәрбие экрандала бастады. Өтірік емес. 21-ші ғасыр көрерменнің көңілін көтеру үшін көз алдап, рейтинг қуып, жұлдыз жинағандардың дәуірі деп түсінді біразы. Бірақ біздің билік бастама болған ұлттық код өзіне керегін жылдам табатыны дәлелденді. Енді сіздерді көрерменнің көзайымын айналып, берер тәрбиесін біраз ер талқылап жүрген үлкен үй сериалының үлкен әлеміне шақырамыз. Менің пікірімше, кино қашан да ұлттық болу керек. Бұны әу баста мен осы қазақ фильм киностудиясында сол киностудияның қабырғасындағы көркемдік кеңесте жұмыс істеп жүрген кездерімде көп осы мәселелермен айтыс тартысқа түсетін едім. Негізінде киноның негізінде бәрібір де тіл тұратыны ол анық нәрсе екен, сол кезде көзім жеткен еді. Сол кездерде мен көп армандайтын едім осыны қазақ тілді, өзіміздің қазақ тілінің мән мағынасы, негізгі мүмкіншіліктерін жақсы сезінетін, ұлттық дүниені тудыратын адамдар фильм жасаса, сол ұлттық фильм болып мойындалса деген менде көптеген армандар болатын еді. Соның осы арманның үдесіне шыққан жоба осы үлкен үй деп есептеймін. Баға беру оңай емес. Егер білетін адам берсе, халықтың қалауында миллиондардың жанарында жүрген боласың. Үлкен үйдің YouTube-тағы қаралымы 40 жылдық тарихы бар кейбір арналардың туындыларына қарасында көрсетпеді. Жақсы режиссер, мықты сценарист пен өнімді команда жұмыс істегенде биік шыңдардың да аласаратыны сөзсіз. Осы телесериалды ең басты идеологиялық құрал ретінде осында үлкен ұлттың мемлекеттің мүддесіне жұмыс істетуге болатынын, сол миссияны толық жауапкершілігін қазіргі уақытта соны түсінуіміз қажет. Өйткені телесериалдар бізге өте үлкен мүмкіндіктер береді. Екіншіден бұл телесериалдарымыз өмірдің күнделігі сияқты ғой. Күнделікті өміріміздегі, өз өміріміздегі болып жатқан ішкі әлеуметтік жағдайларды ішінен терең бақылап көруге, осыны экранға алып келуге өте мүмкіндік зор деп есептеймін. Осы тұрғыдан мысалға отандық бүгінгі таңдағы телесериалдардың ішіндегі осы үлкен үйді мен ерекше атап өтер едім. Жа, дайындаламыз. Мотор! Кеттік! Мақсат Оспан, кинорежиссер. Қанжығасына комедия жанрындағы біраз туындыны бөктерген, қалаған кейіпкерін таппай қоймайтын, көздеген нысанасын қақпай қоймайтын, іздегені жолында камерасы қолында жүретін кәнігі аңшы. Ол осы аңшылығымен бір қауым елді асырап жүр деген сыбыс бар. Егер үлкен үй жүрек қылын дәл басып, үдеден шығып жатса, бұл дәл осы Макстың ерлігі. Бізде енді Қазақстанда өте талантты жас режиссерлар көп. Бірақ кім мүмкіндігін қандай мақсатта қолданады? Мәселе осында, осы тұрғыдан алғанда мақсаттың шын мәндедегі шығармашылық мақсатын осы үлкен үй телесериалынан анық көруге болады. Оның қолтаңбасын көруге болады. Оның табиғатының соншалықты тазалыққа жақын тұлға екендігін көруге болады. Шығармашылық тұрғыдан ол өзінің ішкі әлемінің диагнозын осы үлкен үй телесериалының ішкі табиғатында көрсеткен, қолтаңбасын көрсеткен. Енді асыл арналық мақсаттың маңдай терін тамшылатып жүріп түсірген төл өнімін халық не үшін жылы қабылдап жатқанына тоқталайық.
Себебі қазақтың жан дүниесіне жетпей жатқан ең негізгі үш фактор бұл сериалда қамтылған. Ең негізгісі қазақы дәстүрмен астасқан тәрбие. Бір мәнісі болар. Іздеп жатыр дейді ғой, табылар малдары. Ал сен бұдан былай ашуыңды баладан алуды қой. Бір жарым жылдың ішінде екі сөзден өткізіп тастадық. Ол да болса халыққа ұнағандық шығар. Ол енді бірінші Алла, екінші осы асыларнаның директоры Мұхамеджан Тазабековке де алғысымыз шексіз. Ол кісіге де алғыс айту керек, өйткені елге өнегелі тәрбиелі нәрселерді ұсына білу. Алма тіпті үлкен үйдегі тәрбиелік мәні ішіндегі темалары көп адамның кәдімгідей түсініп көрсе үйренетін нәрсесі. Аллаға шүкір, сондай керемет дүние түсіріліп жатыр. Бұл енді үлкен үй түсіріліп жатыр ғой. Бұл ішкі кәдімгі халыққа бүйтіп ұсынатын несі ғой. Ал енді оның ішкі кухнясында оны түсіріп жатқан қыз жігіттердің де бұл жерде ынтымағы, бірлігі, бір біріне деген тазалығы, адалдығы бір бөлек. Тіпті мынау актерский состав бір бірімізді сағынып келеміз, жан жақтан келеміз. Бақыт Түркістаннан келеді, мына жақтан. Біз мына Шымкенттен келеміз, нысананың балалары Алматыдан, Астанадан. Актерлердің бірі біз шымкенттік болғанмен жан жақты жұмыс істейді бәріміз. Кеп бір бірімізді сағынып келіп отыру үшін уже қазір үшінші сезон, екінші сезонда біз осы технический составда бір үйдің баласындай болып кеткеннен кейін біз сағынып бір бірімізді көріп бір бірімізді ыммен түсінетін жағдайға жеттік. Қазақ халқы сұрағанда жаман деп айтпаған, шүкір жақсы деген. Жаман болса да ма? Жаман болса да. Иә, бұл сериалда тәрбиені ақсақалынан да, әжесінен де, үлкен үйдің кенжесінен де аласыз. Ең маңыздысы ескіретін емес, келешекте ескіретін ақыл айтылады. Екінші фактор. Ауылға деген сағыныш. Бұл сериалдағы ауылдың атмосферасын енді оны айтып жеткізу қиын. Мен сені бірдеңе сұрайын деп ме? Өзімде болмай тұр негізі ше. Қар, сұрайын деп тұрған жоқ мұнай. Әжем сізге жарты табаннан бере тұра ма? Ойбай, жартыңнан бірінен берем ғой. Біреудің машинасы бұзылып қалса, сары мадиярдың машинасымен тарту керек. Қой арту керек болса, сары мадиярдың машинасы. Қатты қозғалып жатқан нәрсе бала тәрбиесі ғой енді. Баланы бастан үйретуіміз керек, балаға дұрыс бағдар беруіміз керек, ата-ананы тәрбиелеу, ата-ананы дұрыс сыйлау, құрметті және адамның өзіне өзі деген құрметі. Одан кейінгі мәселе әрине бұл дін мәселесі деп ойлаймын. Өйткені мәселен осы бақсының өзінде көрсетіліп тұр, көре білген адамға, сезіне білген адамға. Сондықтан жалпы тәрбиесі мол кино деп өзім түсінемін. Үшінші фактор. Жақсы мен жаманның аражігі. Болады мен болмайдының шекарасы айтылады. Айтылғанда да айғайлап айтылады. Сіз бен біз өмір сүретін қоғамның ең түйткілді деген мәселелері көрермен жүрегіне әзіл боп жетеді. Біреуі күліп қоя салар, біреуі мұңаяр, ал біреу ойланар. Қорытынды әркімнің өз санасында. Мұрат Ешшан, еңбек қор сценарист, қазір Америкада пальма түбірін жастанып, алма шырынын мастанып, теңіз жағалап демалып жатыр десеңіздер, қателесесіздер. Ол жазып жатыр. Қазақстанды, өз ауылын сағынғаны сонша, саусақтары еркіне көнбей, пернетақтаны пылшылдатып жатыр дейді білетіндер. Есесіне бізде әдемі сценарий бар. Қазақ қоғамының шынымен де ішінен зерттейтін сырттай ғана емес, оның жан дүниесін ашып беретін және оның ондағы қазақ қоғамындағы ақсақалдық институт және оның бала тәрбиесі, келіндік иба, жас қыздарға тән ұяңдық, осы бір үлкен-үлкен кесек-кесек адам жан зерттейтін дүниелерді және ұлттың бет бейнесін анықтайтын дүниелерді осы фильм бізге ашып бере алды және зерттеп зерделей алды деп мен сеніммен айта аламын. Міне, осы жоғарыда айтылған үш фактор бұл сериалды өзгелерден өзгерек етіп тұр. Бұл сериалды көріп отырсаңыз, алыс ауылдағы ауызға шиді қыстырып алып, шилөзен қамысайлап қыдырыстап жүретін бозбала шағыңызбен көркем табиғаты көз жұмған сайын тізбектеліп келіп, жанарыңа тіреледі. Себебі ол бәрімізде бар сағыныш. Мақсат Оспановты мен әрине оның жас кезінен, бала кезінен тіпті танимын деп айтсам болады. Оның алғашқы түсірген, студент кезіндегі түсірген фильмдері «Ауылға бір қыз келді»,
Содан кейін «Мент» деген фильмі кейінгі. Бұл осы біздің Қазақстандағы, өзіміздің еліміздегі өткізіп жатқан кинофестивальдерде орын алып, сол кезде бас жүлделерді иеленіп, көзге түсіп жүрген ұлттық шығармашылық өкіл ретінде мойындалған жігіт. Кейбіреу режиссер деген нұсқау беріп қойып, шалқадан түсіп демалады екен деп ойлайды екен. Ал продюсер деген мәселені оңай шешіп тастап, мәмпәси жеп отырады деп ойлайды екен. Жалпы сериал түсіретіндердің өмірі рахат деп ойлайтындар бар. Ой, шіркінге не жетсін. Қазір қалып істірейм. Ел жеттін десен, далада қаласында? Қадыржан Құлман, режиссер, продюсер. Бұл жердегі түріне мән бермеңіздер. Сыртқы бейнесі ұйқы көрмеген күзетшіге ұқсап тұрғанымен, ішкі дүниесі түсірілім тобының жағдайын ойлап тұрғанына күмән жоқ. Продюсерлердің ішіндегі ең салмақты продюсер, бәлкім дәл осы сәтте қаржы деп аталатын құнды қағазды топырлаған адамға қалай жеткізерін жаман ойлап тұрса керек. Мұнда қазір ішінде Қадыржан біздің продюсеріміз келісіп отыр. Қазір бастаймыз деген кезде жүгіріп барамыз. Кіріп, түсіретін эпизодтарымыз түсіріп алуға тырысамыз. Халық аңқау ма деп қаласың кейде. Актерларды ғана танып алады. Ал кадрдан тыс камерадан аулақта 20 адамның жанын шүбірекке түйіп жүргенін білем екен. Жарай, бұл жайында кейінірек. Месси, Суарес, Неймар болмаса да Мақсат, Мұрат, Қадыржан болып ақ бірігіп алып бұрқыратып жатыр бұл жігіттер. Өнімді болсын дейміз. Асыл арнаның көрермені де көп қазір. Кіші көлемді ролик түсіруден бастап, күллі Қазақ көретін киноға дейін өз асханасында дайындайтын арнаға айналып үлгерді. Нағыз театрдың саңлақтары Уәлибек ағамыз, Әбдірайымов Фоксы бір серияға полный түседі. Одан кейін Нұржан Төлендиев бұрын бірінші сезонда болды да, екінші сезонда мүмкіндік болмаған, сценарийде де, басқада да сол кісі түседі. Жалпы біраз қанға сырттан енді қосылып жатқан актерлер көп бар. Түсірілім негізі оңтүстік Қазақстан облысында Түлкібас ауданы, Сайрам ауданы, Ордабасы ауданы. Себебі ауылдық жерлерде трассаларда түсірілетін болғаннан кейін тек Шымкент қаласының өзінде емес, жан жақта түсіріліп жатыр. Жатышталамыз! Кеттік! Кетсек кеттік. Енді әлеуметтік желідегі пікірлерге бір тоқталайықшы. Анау серия қашан шығады? Мынау серия қашан шығады? Тамаша, керемет, шетелдің сериалдарына қарағанда мың есе жақсы деген сарындағы пікірлерге саят. Қалпағыңды аспанға лақтырып жіберіп, қайта түскенше бір билеп алатындай ақ қуаныш қой. Е? Айтпақшы, біз түсірілім алаңының нағыз Джеймс Бонд жайында айтуды ұмытпайық. Еркін Сәтенов, қоюшы оператор. Төр тұлғасы Қазақтың дархандығын, өзінің салқамдығын аңғартып тұратын Алатаудай еңселі жігіт. Жүрісі де өзінің картиналарындай қатесіз қойылған. Маң-маң басып ақ миллион тірлікті тындырып жүрген нағыз өнер сарбазы осы. Еркін орнынан бір айналғанша алаңды 10 айналатын жігіт бар бұл командада. Айналайын-ай, жастық қаптау оңай деп бедіңіздер. Бұл жігіт қоюшы суретші Бекнар Исабаев. Әлгі ақындардың Құдайдан кейін сол шебер деп жырлайтын өлеңі осы жігіттерге қарата айтылғандай. Есік алдына 5 минутта гүл өсіріп, шырмауықпен шырмай салатында осылар. Бұның ішіндегі құндылықтар, оның мазмұны, ондағы айтылатын барлық оқиғалардағы әңгімелер көрерменге ол шын мәнінде де ұлттың мүддесін көздейді. Оның ішінде біздің мысалға ұлтымыздың болмысы, дүниетанымы, таным түсінігі барлығын байқауға болады. Ұлттық құндылықтарымыз. Сондай-ақ бұл сериалдың ең басты құндылығы белгілі бір серияның төңірегінде белгілі бір ойды қорытындылап, соған тиянақты түрде тұжырым жасап шығады. Ай, бақытты болсын. Бірінші маусымы естеріңізде ме? Мырзахан қандай еді? Екінші маусымда қандай болды? Ал үшінші маусымда оның отбасының өзінің өмірінде айрықша оқиғалар орын алды.
бірінші маусымдағы кейіпкер мен үшінші маусымдағы кейіпкердің арасы жер мен көктей. Себебі кейіпкер де осы сериал арқылы тәрбиеленіп келеді. Бұл үйде береке бар. Біз баяғыда кішкене кезімізде ауылға барған кезде дәл осындай біздің ауылда ата апаларымыз дәл осындай береке тұғын. Үйге барсақ айтатын әңгімесінің бәрі тура жол, әңгіме. Қазір ауылға барсаң ешкім көшеге шықпайды. Ешкім көшеге шықпайды. Мен ауылға барып ауыл таппаймын. Шығады, малайды көресіз, қалай бітті. А бұл ауыл, бұл кинода халықтың сол бұрынғы кезін сағынатын шығар деп ойлаймын да, өйткені бұрынғы балалық шақтарында береке, үйде береке. Әй, сен үйтпе, сен бүйтпе, сен бүйт. Сен былай болу керек деп отқан бір тәттілік байқайсың да. Соны ғанға. Сол түсіртісің ба сен? Бұл Қани Байсал, дыбыс режиссері. Бірінші дәрежелі контр дыбысты кинотыңшы. Бала кезінде алтығырдың астында жайылған жылқының кісінегенін естіп қойғаннан кейін ауыл ақсақалдары саққұлақ баладан үлкен үміт күткен. Үлкейгенде барлық дыбыстарды басынан сипап ойнайтын батыр болады дескен. Шын айтқан екен. Әрине енді үшінші маусымға дейін жетеміз деп ойлаған жоқпыз. Алғашқыда үлкен үй дегеннен кейін бір үйдегі шамалы оқиғалар, жай ғана сондай бір көріп жүргенде сериал болатын шығар деп ойлаған тұғым. Бірақ келгеннен кейін қаншама өзіме де осы сериалдан сабақ алдым. Қаншама адам қазір бұрынғыдай емес, көшеде көрсе де көпшілік жерлерде шақырып алып, менімен кездесіп, мына сериалдың жалғасы бола ма деп, ары қарай не болады деп кірісіп, сұрап жатады. Сіздер де ой қосыңыздар, құрметті көрермен. Қателік кетсе, ескертіңіздер. Жақсы тұстарын жаханға жар салып айтыңыздар. Себебі қазақ киносы тек бабаларын ұмытпайтын батырлығы мінезінде тұратын сіздердей көрерменге керек. Аудиозапис дискет басатын жерлерге барсам, осы үлкен үйдің дискетін толық жаңағы сериалдарды сұрап жатқанын көрдім. Жақындап кеп, қызық па бұл кино деп сұртартып сұрасам, қызық, бұның жалғасы тағы болар мекен деп сондай сұрақтар болып жатады енді. Өзім соған қарап мәз болып ішімнен жүрмін енді, олар қайдан білсін менің сол кинода ойнап жатқан бақыт екенімді. Сыртынан қарап мәз болып жүрмін енді. Әр қазақтың үлкен үйі болсын. Шаңырағында ақсақалы, құрағында әжесі отырсын. Өрелі сөздер айтылып, өрнекті ойлармен көмкерілсін. Асыларына ұжымының ақ жарқын тілегі де осыған саяды. 30 минуттық сериалды 30 сериямен шектемей, тағы да бір нөл қоса салса, жақсы болар ма еді. Тәрбиелі сериалға 300 серия деген не тәйірі? Халық қалап үшінші маусымы көңілдеріңізден шығып жатса, ол да болып қалар мүмкін. Онаса, әлеуметтік желілерде лайктарыңызды басып, лайықты пікірлеріңізді білдіре жүріңіздер көрермен. Болатын елдің баласы бірін-бірі батыр дейді емес пе?